Қазақстандағы білім беру жүйесі толық ақысыз негізге өтуі керек. Қазпотребнадзор қоғамдық бірлестігі осындай бастама көтеріп отыр. Үйім өкілдерінің пікірінше, қазіргі саңырауқұлақтай қаптаған сапасыз жоғары оқу орындары студентке сапалы білім беруде емес, қалтасын қағу үшін ғана жұмыс істеп келеді. Егер кеңес үкіметі кезіндегідей тегін оқу жүйесіне көшсек, жағдай түзеліп, білімнің сапасы да артар еді. Жұмыссыздық та жойылар еді дейді. Білім және ғылым министрлігі бұл ұсынысқа өз жауаптарын беріп үлгерген. Более на 500. 500? Да. Садитесь. Руслан Берковтың мамандығы биолог, бірақ табақтай дипломның қызығын әлі көрмепті. Соңғы 4 жылдан бері адам тасымалдап, күнелтіп жүр. Биологический факультет бірдірдім. Заработная плата аз 30-40. Қанда по-разному. 45. О, болмайды ғой, оз білес. Так салат істейміз, анау-манау, басқа жұмыс істейміз. Ресми деректерге сүйенсек, Қазақстандағы мектеп бітірушілердің 70%-дан астамы жоғарғы оқу орындарына түседі. Бірақ қыруар қаржыға ақылы түрде оқып шыққандардың дені өз мамандығымен жұмыс істемейді. Биылғы жылдың тамыз айында жүргізілген әлеуметтік сауалдама қазақстандық студенттердің тек 25% ғана өз мамандығы бойынша жұмысқа орналасатынын көрсетті. Бұл масқара көрсеткіш. Осыған орай Қазпотребнадзор қоғамдық бірлестігі өкілдері білім беру жүйесін толық ақысыз негізге өтуін ұсынады. Осы арқылы білім беру сапасының артып, жас мамандардың жұмысқа орналасу мәселесінің түбегейлі шешімі боларына сенімді. Үкіметтік емес ұйым өкілдері жоғарғы оқу орындарын тегін ету қажет дейді. Бұл ұсыныстарын білім және ғылым министрлігіне де жолдаған. Айтуларынша университеттерді білім сапасына қарай қысқартуы керек. Сонда ғана оқу орнында мықты ұстаз бен алғыр шәкірт қалады. Сейчас высшее образование. Егер студенттердің мықтысы ғана оқитын болса, жұмысқа орналасуы да өздігінен оңтайланатыны анық. Ал мұғалімдердің жоғары оқу орындарында тек бәсекеге қабілеттісі ғана ұстаздық етері болса, кәсіби біліктілігі де арта түсіреді. Дегенмен, ол үшін мемлекеттік гранттар саны біршама артуы қажет. Ал білім және ғылым министрлігі өкілдерінің мәлімдеуінше жоғарғы оқу орындарын жаппай ақсыз қылу мүмкін емес. Соңғы уақытта қалыптасқан бұл жүйе заман талабынан туындап отыр. Мы живем в рыночных условиях. Нарықтық экономикада өмір сүріп отырған мемлекетте барлық мамандық бойынша тегін білім беру мүмкін емес. Оның үстіне бұрын білім беріп болып, қайда жұмысқа орналастырамыз деп шаршайтын біз. Енді сұранысқа байланысты маман даярлайтын халге жеттік. Бұл жүйені әлі де жетілдіру қажет. Оған күш салып жатырмыз. Сонымен үкіметтік емес ұйымның ұсынысын мемлекет қабылдай қойған жоқ. Бірақ мамандар бұл пікірлерінің халық арасында үлкен қолдауға ие болатынына сенімді. Бекабиев, Шухрат Акчурин, 7 арна, Алматыдан.